Нитраттар азот қышқылының тұздары, олардың айтқыштардың бөлігі ретінде топыраққа жерасты суларына түседі. Содан кейін тамырмен жеңіске сіңеді. Адам ағзасына енген кезде нитраттар азот қышқылының тұздарына нитриттерге айналады да зиян тигізеді. Сондықтан құрамында нитраты жоғары тағамдарды, көкөністер мен жемістерді жеген кезде адам уланып қалуы мүмкін. Осыны кәсіпкерлер мен сатып алушыларға түсіндіру мақсатында қауіпсіз өнімді таңдаңыз акциясы өткізілді. Кез келген адам өнімді сатып алып, оны тегін тексере алды. Для каждого фрукта и овоща есть. Әрбір жеміс үшін нитраттар жиналатын орын бар. Мысалы, егер бұл қарбыз немесе қауын болса, нитраттардың жоғары мөлшері оның қабығының астында болуы мүмкін. Егер картоп болса, бұл қабығы қияр, цукини де сабақтың жеміске жалғасқан жеріне жиналады. Нитраттар мен уланудың алдын алу үшін бұл бөліктерді пайдаланудан бас тартып, оларды кесіп тастаған дұрыс. Сондай-ақ түске ерекше назар аудару керек. Егер жеміс көкөністің түсі айқын түске ие болса, мысалы, қарбыз ашық қызыл түс немесе тіпті күлгін болса, оны сатып алдан бас тартқан дұрыс. Маманның айтуынша, ашық ауада өсірілген көкөністерді таңдауға тырысу керек, сондықтан маусымдық жемістерге артықшылық берген жөн. Акция барысында қарбыз, қауын, жүзім, таңғурай, бұрыш және басқа да жеміс және көкөністердің 20-ға жоқ үлгісі іріктелді. Әсел Қилазиева базарда көкөніс пен жеміс сатады. Оның айтуынша, санитарлық қызмет мұндай тексерулерді жиі жүргізеді. Кәсіпкер ретінде оған өнімнің сапасын білу өте маңызды. Может, то, что хотите купить, проверить. Маусым бойынша жұмыс істегенде санитарлық эпидемиолог бақылау келіп, бізді үнемі тексеріп отырады. Біз де сататын өнімдеріміздің сапасын білгіміз келеді. Қытайдың тауары ма, дала өнімдері ме, ауыл шаруашылық тауарлары ма, бәріне қатысты. Оларда нитраттар бар ма, жоқ па? Біз не жейміз, балаларымыз не жейді, сатып алушылар не жейді? Бұл сұрақтар да бізді ойландырады. Көкөністер мен жемістерді таңдағанда мөлшеріне, түсіне және қабығына назар аудару керек. Егер өнімнің үлкендігі орташадан әлдеқайда ірі болса, бұл сатып алудан бас тартуға себеп, дейді мамандар. Тексерудің бірінші күні мөлшерден жоғары нитраты бар өнімдер анықталған жоқ. Нұргүл Садықова, Малика Мұхтарова, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.